Сәлем, достар! Кашина, сәлем! Бізде бүгін жаңа видео, жаңа ойын, күшті ойын ойнайын деп жатырмыз. Біздің каналға тіркелмегендеріңіз болса, тіркеліп кетіңіздер. Сіздердің қолдауларыңыз біз үшін өте маңызды. Мама, мама. Ау, и, жаным, бізде қараңыздар, қаншама тәттілер тұр бізде, вкусняшкилер тұр. Осыны мынандай жіпті тартып аламыз да, біреуін, содан қайсысын ұтады, сосын жейді ғой, в общем. Айша, сен қайсысын алғың келіп тұр? Мен на кукурузу. Кукурузды. Кашина, сен ше? Айлин, сен ше? Киндер. Киндер? Киндер. Давайте онда үлкеннен бастаймыз, иә? Айша бастасын. Ал, давай, тарта бер. Сен, Айша, сен біліп алған жоқсың ба? Жоқ. Ей, Кашина, сен қой, тартпа. Точно? Точно. Арасыз, арасыз бар. Достар, Айша жаңа кукуруз деп еді ғой, айтқан орындалды енді, кукурузды тартып алды. Давай, ашып көрші. Ал, давай, аш. А, қазір сен чипсиді тартып аласың. Мен алсам. Кәжене, қазір сен аласың, жарай ма? Ішінен не шығады екен бұған? Бұл біздің қыздарға кукуруз емес, ішінде ойыншығы ғана қызық негізі ше. Шоколадный печенье. Ой, не. Үй, төгесің ба, не, дастарханға? Шағылып қалмай ма? Ішінде ойыншық бар ма точно? Бекерге аударып отырсың. Ана бір пакетик тұр ғой, нәрсе. Бірақ бұдан онша емес ойыншықтар шығады, иә? Не шықты? Страховка ма? Мынандай невидимка шықты. Страховка несі жоқ қой? Құдай біледі ғой. Кашанайдың шашынан мынандай невидимка шықты, ура! Кашанай, спасибо десе. Жеп көресің ба? Енді кімнің кезегі? Мен. Енді Айлиннің кезегі. Давай, Айлин, тартшы. Ал, біреуін. Қане, қайсысы шығады екен? Айлин, давай. Айзақ, қой. Тоқта, қайсысы демей, біреуін тарт, давай. Сок. Айлиндікі сокқа түсті, достар, күшті. Құтты болсын. Өзі аша алады екен. Мен де бір. Сіздерге қайсысы ұнайды мына жердегі, достар? Мен, мысалы, мына чокопиді жегім келіп тұр или жоқ, мына Милканы жегім келіп тұр менің. Ашып береміз ба? Ашамыз ба қазір? Тоқта, қазір ашып береміз, иә. Айлин уже болды енді, до конца ішпей. Енді бізде Кашенайдың кезегі. Кашенай, чипси, чипси деп, мынаны алып тастайық мына жерден. Мынаны алайық. Қайсысын аласың? Біреуін ғана тарт, Кашен. Тоқта, мына ұстап тұр. Уа, мармелад! Оп, ойбу, чипси ма? Ауыстыра салайықшы. Жарайды, достар. Мына жылап жатыр Кәусар, кішкентай ғой бұл, түсінбейді бұл ойынды. Ма, ура! Спасибо десе. Спасибо. Ура деп қояды және жылап жылап. Ура деп қояды ма? Иә. Айша. Айша. Иә. Давайте, енді Айшаның кезегі. Айша, давай, Айша, сен кезегің. Қайсысын тартасың? Альбени. Альбини шоколадка. Мына не, болгарский мен жұмыртқа кімге түседі екен деймін да, интересно. Сол дейді. Жейді ғой, конечно, енді дәмін көреді ғой, бәрінің дәмін көріп жатсыңдар ғой енді. Оның дәмін білесің ғой, иә? Ашпай ақ қоя сал. Білмеймін. Ойбай, білмеймін дегенің не? Мақұл, ашпаймын. Қоя салайық, иә? Ей, қашан сен бізде болады ма? Енді бізде Айлиннің. Айлиннің кезегі. Айлин киндерді ұтқысы келіп отыр ғой. Киндер шыға ма екен, не шығады екен деп. Осының каркасын ба? Айлинге мармелад. Тоқта, былай. Айша алып береді. Айлинге Мына сен де осылай мармелад. нұсқап келіп отыр ма? Сен үлкен сол үшін шығарып беріп отырсың. Ал, ал, ба? Мына бір шыбын кіріп кетіпті ше, қоймай отыр ғой бәріне. Бұл шыбын да видеоға түскісі келіп жатыр ғой, қайта қайта кіріп. Ұшырып жіберсем келеді, ұшырып жіберсем келеді. Жұмыртқалар кімге түссе? Кімге? Давай сызғысы көрейік бір. Мен ойнамаймын ғой, мен түсіріп отырмын ғой. Айдин. Ашамайды. Сіздерге Қоя қайсысы сал. ұнайды, Бәрін достар? білесің. Ашылмай тұр ма, не? Мен қайтып ашамын, мен түсіріп жатырмын ғой. Қой, бір кейін ашамыз онда. А? Кейін ашамыз онда. До конца барайын деді ғой Айлин. Жыртып Ағып болсын болма. Ашты. Қата салған едім, ашылып кетті. Машина. Мына қандай машина екен, әкем ба? Газель мынау. Мынау да газель. Бес. Бес. Қашанайға да беріңдер. Мына Қашанайға автобус. Енді кімнің кезегі? Ұнап жатыр ма, қыздар, ойын? Иә. Достар, сіздерге ше, ойнап ұнап жатыр ма? Қашан? Егер ұнаса, үйде өстіп Ей, тоқта, тоқта. алғандарыңыз осылай ойнап жесеңіздер, күшті болады. Ма, ма, қашан мынаны көр. Ойнап көріңіздер сіздер де. Сен мынаны көр. Ма, қашан енді. Кәшен, тартшы. Уа, мен маған ұнап отырған шоколадты Кәшен ұтып алды ғой. Не істің? Айша, ана бәрін шығарып жібердің ба? Сен не істедің? Салып қой қайтып. Кәшенай, сол шоколадты сен мамаға бересің ба? Берем. Вон, спасибо. Біздің Кәшенай рахмет деген, спасибо дейді. Мам, Тек. чипсы. Сен чипсы ұтып алдың ғой, иә? Дәмді ме екен, ұнады ма саған чипсы, Кәшен? Соған. Енді бізде болгарский қалды, тук қалды, киндер қалды, чокопай қалды и жұмыртқа қалды. Ана болгарский мен жұмыртқа кімге түседі екен деймін да. Иә. Ана дұрыстап қойып жіберші, Айша. Араластырып, араластырып дұрыстап қойсай. Иә, чипсы. Үшеу емес те, санаса төртеу де Бір, емес. екі, үш, төрт, бес. Иә, бес зат қалды. Бес зат. Так, давай, ал, Айша. Айша, таңдамай тез тез не қылсай. Сен таңдап бәрін көріп алып отырсың негізі ше. Өзіңе ұнаған. О, чокопай, чокопай кетті. Тоқташы, мен мына жақтан жайлап мен суырып ала саламын. Сен ана жақта суырып алып қалып отырсың ғой бірге. Ей, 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 ей. Енді бізде осы заттар қалды ғой. Араластырып, араластырып Сол беріңдерші уақытта. ар жақты, иә. Айдин, давай. Үшеу емес, төртеу ғой, Кашан, Айлин. Ма. Е, Айша, сен көрсетіп бермесе, давай араластыр. Болмайды ғой, ондай ойынның шартын бұзасың. Ей, Айдин, көкке араластырам. Давай, как? Кәні, давай, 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 давай. Кук. Тукқа келді, тук. Тоқта, мен былай алып Киндер бере екен бара жатыр ғой. саламын. Сол үшін мен былай алып бере саламын. Тук кетті, тук. Опа. Асып жейсің ба? Енді үш зат қалды ғой: болгарский, жұмыртқа. В общем, екі жұмыртқа мен болгарский ғой. Тәтті жұмыртқа, тәтті жұмыртқа мен тәтті емес жұмыртқа деймін да. Жұмыртқа пісіріп жейді ғой. Не пісірсеңдер, пісіріп жіберсіңдер. Ма. Давайте, Кашенай, сен таңда, тарт біреуін. Қап. Кашенай, не таңдаймын Тоқта, дейді? біреуін тартма. Біреуін тартса, на, шыбынды. Ей, болгарский. Жоқ, таңда, давай, біреуін таңда. Киндер емес, тарт ананың ішінен біреуін тарт. Қайсысы шығады, соны аласың, Кашенай. Уа, жұмыртқа! Жұмыртқа. Бопты, жемесең, кейін басқасын тартасың, жарай ма? Тоқта, енді сен чипсиң жей тұр енді, Айша мен Айлин тартсын. Тоқта, жұмыртқаны қойып қой, жарылып қалмасын, жарай ма? Жемейді Кашонай, жемейміз, иә, болды, сол жерде тұра берсін. Енді ана алдарын кішкене тазалап жүрсіңдерші, қыздар. Айдин, ары тартасың ба? Енді бізде, достар, екі ақ зат қалды: біреуі киндер, біреуі Мен. Айша енді примерно киндер тартайын деп тұр ғой. Соны уже ұстап алғанмын ғой, айттым ғой ана. Окей, мен аламын. Иә, киндер қазір ашып көреміз. Айлин, саған ана болгарский қалды. Жеп көрсеңдерші оның да дәмін. Ол полезно аналарға қарағанда, мына тәттілеріне қарағанда ол пайдалырақ қой денсаулыққа, білесіңдер ма? Бір нәрсемен қуырып жейсің болмаса жұмыртқамен. Киндердің ішінен не шығады екен? Сен, не болды? А, Айлин, Маған. Айлин. Аузыңа бәрін тығып жатыр, масқара, не болды сонша? Маған. Маған. Қойшы, таласпаңдаршы. Қандай ойыншық екенін суретін көрсетші. Киндердің Киндердің ішінен қандай ойыншық Бақа. шықты? Маме, жоқ, Бақа шықты. Мақан, суретін көрсетші, суретін. Тасбақа шығып отыр. Құрбақа десе. Құрбақа. Мына жерде сурет көрсетілген бе? Міне, құрбақа. Құрбақа шықты мынандай. Маған қалай берді ағасына? Кән, берші. Маған ағасына үрмейді. Қазір көрейікші, достар. Мама, мен осыған. Киндердің ішінен осындай не шықты? Құрбақа Ай, шықты. Майя сенге де. Кәусарға бере салшы, Кәусарға бере салшы. Афина, как? Жоқ, ана нені, ойыншықты бере салшы Кәусарға. Ойнайсыңдар ғой қазір сосын. Как? Бүгін несін тартады, бірақ болгарский ға, достар, болгарский. Болгарский. Істе, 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 давай. Істе. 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 Қандай екен? Томат. Міне, Су сондай. ауызыма кіріп кетті. Қызық болды ма? Су аузыма кіріп кетті. Қызық болды ма? Тасбақа емес, ол құрбақа. Су аузыма кіріп кеткен, істей алмай қалдым. Ал, достар, біздің бүгінгі ойынымыз осындай болды. Мына жердің бәрі бардак болды ғой, в общем. Ал, достар, біздің осымен видеомыз аяқталды. Біздің видеомыз ұнаса, лайк басып, Комментарий жазып, кіркеліп, подписканы ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар, келесі кездескенше. Пока.